Мұз үстінде сақ болыңыз. Облыстың төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері профилактикалық мақсатта рейдтік шараларды өткізіп жатыр. Қазір балықшылар үшін қауіпті шақ. Өзен көлдерде мұз жұқарған, хабайламаса суға кетуі мүмкін. Есілдегі мұздың қалыңдығы қазір 40 сантиметр шамасында. Құтқарушылардың айтуынша бұл балықшыларға кедергі емес. Әсіресе демалыс күндері өзен бетінде адам саны артады. Бүгін өткізілген рейдтің басты мақсаты көктемгі балық аулау кезінде пайда болатын қауіптер туралы ескерту. Это нужное дело, конечно. Для безопасности всех рыбаков. Соблюдаем все меры безопасности. Стараемся не выходить на середину. Құтқару бөлімінің бастығы Сергей Черкасовтың айтуынша, биыл қайғылы жағдайлар тіркелмеген. Десек те, мамандар күнделікті профилактикалық рейдтер өткізуді қолға алған. В этом году еще сохраняется опасность ввиду того, что у нас на реке Ишим двойной лед стал. Биыл Есіл өзенінде екі қабатты мұз қалыптасып отыр, яғни мұз арасында 15 сантиметр су бар. Адамдар мұздың үстімен жүргенде құлайтын болса, салмағымен мұзды бұза алады. Сондықтан мұзға шығу қазіргі кезде өте қауіпті екенін ескерткім келеді. Балық аулауға тәжірибелі су қоймаларын жақсы білетін балықшылармен шыққан жөн. Сақтық шараларын да ұмытпау қажет. Айгерім Султанова, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.